санитариялық эпидемиологиялық нормаларын сақтау және халықты коронавирус инфекциясына қарсы ерікті түрде вакцинациялау бойынша кең ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Мұндай кездесулер апта барысына мәдениет және өндіріс орындарында қызметкерлермен өтті. Қала әкімінің орынбасары Гүлназ Әбілова мен Степногорск қаласы тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының басшысы Гүлуза Абрамович коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу, індетке қарсы ерікті түрде вакцинациялаудың маңыздылығын жылған қауымға кеңінен түсіндіріп берді. Это болезнь, передающаяся от одного человека к другому. Она умрет, если не будут этой цепочки. Пришел один человек, заразил несколько, они пошли дальше. Цепочка. Эта болезнь передается по цепочке, бесконечно. Эта болезнь не остановится сама по себе. Поймите это, не остановится, только мы. Горняк орталық мәдениет сарайында өнер саласының қызметкерлерімен өткен кездесуде екпе салдыру аталы сала өкілдеріне тіптен қажет екен айтылды. Себебі бір жарым жылдан бері мәдениет қызметкерлері карантин салдарынан мәдени іс-шараларды мүлдем ұйымдастыра алмай отыр. Ал вакцинация қалыпты өмірге оралып, концерттер мен мәдени кештердің өткізілуінің бірден бір жолы деп отыр меймандар. Кездесу жалғасында жиналған қауым түсіндіру тобына өздерінің сауалдарын жолдады. Дәл осындай кездесу Тау-кен химия комбинатының жұмысшыларымен де жүзеге асты. Кәсіпорынның бірінші қабатына жиналғандар ерікті түрде екпе ектірумен қаламыздағы COVID бойынша қазіргі жағдайды талқылады. Мы общаемся напрямую с людьми, у которых погибли люди от коронавирусной инфекции. Это очень тяжело. У нас на сегодня 1/3, 30% заболевших – это лица старше 65 лет. 1/3 из всех заболевших. У нас в стационаре лежат 75 человек, это стабильно всегда. Один дописывается, другой замещает его. Лежат лица возрастные, там нету молодежи. 90 лет лежат, 82, 75, там даже 60 не лежат. Возрастные. У всех у них сопутствующие хронические заболевания. Заболевания сердечно-сосудистой системы. Заболевания эндокринной системы, это сахарный диабет. Заболевания органов дыхания, остаточные явления после перенесенного туберкулеза или бронхиальной астмы или еще какие-то заболевания легких. Данные люди болеют тяжело, у них сильнейшие осложнения. Из них часть не выдерживает и умирает, к сожалению. Кездесу соңында кәсіпорынға мобильді вакцинациялы бригадасы келіп жетті. Бүгінде нысандағы түсіндіру жұмыстарының арқасында зауыт жұмысшылары жаппай ұжымдық вакцина салдырып жатыр. Қызметкерлер Хая және Спутник V вакцинасын салдыруда. Екпе ектіргендер алдымен өз денсаулығын сақтау үшін туған туыстар мен қоршаған орта қауіпсіздігі үшін вакцина салдырғандарын айтады. Сегодня у нас в ГК проходит вакцинация. Я сделала выбор добровольно и поставила прививку от ковид. Вот. И для того, чтобы уберечь своих родных и близких.